Алматыда Қазақстанның конституциялық құрылысындағы елбасы рөл атты жиын өтті. Қонаев атындағы Еуразиялық заң академиясында тұңғыш президент елбасы орының қолдауымен болған бас қосудың дәл бүгін өтуі кездейсоқ емес. Өйткені 1995 жылдың 29 желтоқсанда мемлекет басшысы Қазақстан Республикасы конституциялық кеңесі туралы жарлыққа қол қойған еді. Сондықтан президенттің ата заңды дамытудағы рөлі ерекше. Шарада Қазақстандағы конституциялық реформа және оның іске асуы жайлы әңгіме өрбіді. Сондай-ақ, құқықтық саясаттың қазіргі заманға бейімділігі талқыланды.